Бәріне сәлем, менің аты жөнім Маман Асхат. Бүгінгі біздің айтатын тақырыбымыз қазақ халқының дәстүрлері. Қазақ халқының дәстүрлері бұл қазақ халқының тарихындағы ұрпақтан ұрпаққа жалғасып отырған мәдени, әлеуметтік, саяси құндылықтардың жиынтығы. Мемлекеттік дәстүрлер халықтың ұлттық сана сезімін ояту үшін және оның тәуелсіздікке жету жолындағы көптеген күресінің негізі болып табылады. Қазақ халқының мемлекет ретінде қалыптасуы сонау ежелгі заманнан бастап қазақ хандығын қоса алғанда қазіргі тәуелсіз Қазақстанға дейінгі күрделі кезеңдерді қамтиды. Қазақ халқының тарихын зерттеу бұл бізде көне құдықтың көзін ашқанмен іспеттес. Себебі тамырын кеңінен жайған қазағымның тарихы сонау сақ ғұн заманынан бастап қазіргі тәуелсіз Қазақстанға дейінгі уақытты алып жатыр. Енді біз қазақ жерінде өмір сүрген ежелгі замандағы мемлекеттер жайында айта өтсек. Қазақтың кең байтақ жерінде ежелден түрлі халықтар мен мемлекеттер өмір сүрген. Солардың ішінде сақтар, үйсіндер, ғұндар және қаңлылар секілді ұлы мемлекеттер қазақ жерінде өмір сүрген. Бұл мемлекеттер бізде көшпелі және жартылай көшпелі саясатты әлеуметті ұстанған. Олар Қазақстанның әр аумағында өздерінің мемлекеттік құрылымдарын қалыптастырды. Және де қазақ халқының бір тайпа болып бірігуінде, жалпы халықтың дамуында әр мемлекет өзіндік керемет рөл ойнайды. Үйсіндер біздің заманымыздан бұрынғы 2 ғасыр және біздің заманымыздың 4 ғасырында өмір сүрген. Өзінің дамыған мәдениеті мен сауда-саттық байланыстарымен ерекшеленеді. Бұл мемлекет Қытай және де Орталық Азиядағы көптеген танымал мемлекеттер және одан бөлекте ұлы держава танымал мемлекеттермен саяси қарым-қатынас орнатқан. Қазақ даласындағы алғашқы мемлекеттіліктің негізін қалаған осы үйсіндер мемлекеті деп айтсақ та болады. Сақтар мемлекеті. Сақтар мемлекеті жалпы бұл бізде көшпелі мәдениетті дамытып, соғыс өнері және де мал шаруашылығы саласында көптеген тәжірибелерге қол жеткізген. Әсіресе осы сақ заманындағы жаңағы айтып отырған әскери өнер, соғыс өнері деп отырмыз ғой. Сол соғыс өнері кезінде бізде көптеген сырттан жаулар шапқанда, олар соларға тойтарыс беріп, керісінше өздерінің мемлекеттеріне қарсы шабуыл жасап, оларды жеңіп те отырған. Сол себепті сақтар да ұлы держава мемлекеттерінің бірі ретінде айналады сол замандағы. Және де сақтарға ұқсас бізде Қаңлы мемлекеті бар. Қаңлы мемлекеті де осы сақтар мен көршілес тұрған деп айтсақ та болады, өйткені екеуі де қазақ даласында өмір сүрген. Осы қаңлылар да бізде мал шаруашылығы мен соғыс өнері және де басқа да шаруашылықтарда көптеген тәжірибе жинаған. Және де екеуіне де сақтар мен қаңлыларға ортақ нәрсе бұл бізде халықты тұтастығын сақтай білуінде. Және де осы екі мемлекет қазақ даласында сондай бір тарихи оқиғалар қалдырып кеткен. Ғұндар мемлекеті. Ғұндар мемлекеті біздің заманымызға дейінгі 3 ғасырдың соңынан біздің заманымыздың 5 ғасырына дейінгі аралықта өмір сүрген мемлекет. Бұл мемлекет қазақтардың тарихында алатын орны орасан зор. Ғұндар соғыс десе соғысты, қолөнер десе қолөнерді, шаруашылық десе шаруашылық жағынан бәріне де бейім болған. Ғұндар соғыс арқылы бізде мысалы үйсіндер Орта Азияға танылған болса, ғұндар мемлекеті Еуропаға да танылған мемлекет болып саналады. Бұның айқын дәлелі бізде Атилла бастаған Еуропаға жорық нәтижесінде ол Еуропаның кейбір бөліктерінің өзінің мемлекетінің құрамына қосып алады да ұлы бір империя жасайды. Бізде осы мемлекеттерден кейін, бұлардың дәуірі аяқталғаннан кейін тарихи сахнаға түрік қағанаты мемлекеттері енеді. Түрік қағанатының жалпы өзінің өмір сүрген уақыты 552-603 болса, шығыс түрік, батыс түрік секілді мемлекеттерді қосқанда, бұл қағанаттың дәуірі жалпы 6-8 ғасырларды қамтиды. Жалпы түрік қағанаты бізде қазақ даласының солтүстік батыс бөлігін қамтыған, және де түркілер басында жужандардың иелігінде болып, жужандардан бөлініп шығады. Және де өз халқының бірігуін қамтамасыз еткен ұлы империя болып саналады. Түрік халқының жалпы қазақ халқының тарихында алатын орны орасан зор. Себебі осы біз
тікелей түріктерге жатамыз да. Мемлекеттердің құрылулары жайында айттық, және енді біз ол жердегі мемлекеттердің діні жайында айтып өтсек. Орта ғасырларда Қарахан деген мемлекет болған. Қарахан мемлекеті 942-1212 жылдар аралығында өмір сүрген. Қарахандықтар да осы қазақтардың қазіргі жерінде өмір сүрген мемлекет болып саналады. Қарахан мемлекеті ислам дінін таратып, мәдени жаңғыртуға жол ашқан мемлекет. Бұл мемлекет қазақ халқының мәдени және діни өмірінде терең ықпал етеді. Бізде Мұса хан деген хан болған, ол кісі 960 жылы Қарахан мемлекетінде ислам дінін мемлекеттік дін ретінде жариялайды. Осы кезеңде халықтың түбегейлі наным сенімі өзгеріп, ислам дінін ұстанады. Бізде орта ғасырларда моңғол шапқыншылығының кезеңінде халықтың жалпы қазақ халқының түр сипаты монғолоидтық түрге өзгереді. Ұлы хан Шыңғыс хан жарты әлемді жаулағаннан кейін өзінің иеліктерін өзінің ұлдарына бөліп береді. Бұл иеліктерден бізде құрылған мемлекеттер бізде Алтын Орда, Ақ Орда, Көк Орда секілді мемлекеттер пайда болады. Бұл мемлекеттердің қазақ хандығының құрылуының алғы шарты ретінде қарасақ болады. Осы кезеңдерде халықтың қарапайымдылығы, қонақжайлығы сақталып отырған. Бұл кезең экономикалық тұрғыдан мемлекетке едәуір жоғарылауы болып саналады. Мысалға десек, хандардың өз аттарынан теңгені көбірек соқтыруы және халқына өстіріп беруі, және де халықты тентіретпей теңдікте ұстай білуі. Алдыңғы атап өткен үш мемлекеттің ішінен мен Ақ Ордаға тоқталып өтсем, жалпы Ақ Орда бізде 14-15 ғасырларда өмір сүрген ірі түркілік мемлекет болып саналады. Ол Алтын Орданың шығыс бөлігінен, яғни қазіргі Қазақстан аумағында орналасқан. Жалпы бізде Алтын Орданың құрылған уақыты жылдармен санағанда шамамен 1240-1250 жылдарды қамтиды. Ол бізде 13 ғасырдың ортасы болып саналады. Құрушысы бізде Орда Ежен. Осы Орда Ежен бізде қазақ хандығымен тікелей байланысты. Орда Ежен бұл Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошының тұңғыш баласы болып саналады. Осы кездегі астанасы бізде Сығанақ қаласы болған. Аумағы бізде өте кең байтақ даланы алып жатты. Батысы Жайықта, шығысы Ертісте, солтүстігі Сарыарқада, ал оңтүстігі Сырдария бойындағы қалаларды алып жатты. Ақ Орда қазақ хандығының тікелей алғы шарты болып саналады. Қазақ халқының этникалық, саяси және мәдени тұрғыдан қалыптасуы осы кезде аяқтала бастады. Бізде қазақ халқының тарихындағы ең керемет оқиғаның бірі қазақ хандығының құрылуы. Асыл тұқымды Шыңғыс ханның ұрпағы Орда Еженнен тарайтын Керей мен Жәнібек сұлтандар 1465 жылы 200 мың халқын ертіп, Өзбек ханы Әбілқайырдың үстемдігінен бөлініп шығады. Қазақ руларының бір бөлігін біріктіріп мемлекет құрады. Хандықтың алғашқы аумағы қазіргі Қазақстанның оңтүстігі және де орталық аймақтарын қамтыды. Осыдан кейін хандықтың аумағы 300-ге бөлініп кетті. Олар бізде ұлы жүз, орта жүз және кіші жүз. Бұл бөлініс қазақ руларының саяси және экономикалық құрылымын айқындады. Хан рубасылар мен халықтың қолдауына ие болып, мемлекетті басқарды. Ханның шешімдері би, батыр және ақсақалдардың талқылауы арқылы шешілді. Бізде қазақ халқындағы ең алғашқы хандардың бірі болып саналатын Қасым хан. Қасым хан өзінің билігі кезінде көптеген басқа да мемлекеттермен қарым-қатынас орната бастаған еді. Осы кезеңдерде орыстармен қарым-қатынастардың алғышарттары байқала бастады. Хан халықты шариғат негіздерімен басқарса, Қасым хан бізде Қасым ханның Қасқа жолы атты заңдар жинағын жазып шығарды. Бұл заңдар жинағында 5 бөлімнен тұрды. 18 ғасырларда хандықтың территориясын үлкейту мақсатында жоңғарлар мен басқа да сыртқы мемлекеттермен соғыс күшейе түсті. Бұл кезеңде қазақ хандығының нығайтуына ықпал еткен тұлғалар қатарынан Әз Тәуке мен Абылай хан енеді. Әз Тәуке бізде 7 жарғы заңдар жинағының негізін салушы болып табылады. Тәуке ханның заманы халықтың аузында қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман алтын ғасыр деп аталады. Бұның себебі осы тұста жасалған жорықтардың барлығы жеңіспен аяқталып, және де халықтың ұйымшылдығы керемет болған.
Тәуке хан қазақ мемлекеттілігінің бірлігін нығайтып, сыртқы соққыларға қарсы тұрған хан болып саналады. Абылай хан 1711-1781 жылдар аралығында өмір сүрген және де 1771-1781 жылдар аралығында билік еткен. Қазақ руларының басын біріктіріп, хандықты сақтап қалуда шешуші рөл атқарған. Оның басшылығымен қазақтар жоңғар шапқыншылығына қарсы күресті күшейтті. Абылай хан соғыстан бөлек дипломатиялық тұрғыдан да басқа да мемлекеттермен келіссөздер жасасқан. Әбілқайыр хан кіші жүздің ханы болды. Әбілқайыр ханның тұсында сыртқы жаулардың қысымы едәуір күшейе түсті. Соның салдарынан халықты сақтап қалу мақсатында Ресеймен келісім жасасты. Әбілқайыр ханнан кейін бұл бізде Кенесары ханды айта өтсек, Кенесары ханның тұсында Ресей билікті бұрмалап, асыра пайдаланып, қазақ хандығының хандық биліктерін жоя бастады. Көптеген көтерілістер болып, ақыр соңында 1847 жылы қазақ хандығы құлады. Қазақ хандығының соңғы ханы бұл бізде Кенесары Қасымұлы болып саналады. 20 ғасырдың басы қазақ халқының ұлттық сана сезімінің оянуымен ерекшеленді. Бұл кезеңде қазақ интеллигенциясы жаңа мемлекеттер идеяларын көтеріп, өзін-өзі басқару құқығын талап етілді. 1917 жылы Алашорда автономиясы жарияланды. Бұл қазақтардың ұлттық автономиясының жариялануы және қазақ мемлекеттілігінің жаңғыруының алғашқы нақты қадамы болды. Алаш қозғалысының жетекшілері бұл бізде Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейхан және Міржақып Дулатұлы болды. Алаш автономиясының құрылуының басты себептерінің бірі бұл бізде қазақ жастарының көзін ашу және де көптен күткен тәуелсіздікке қол жеткізу болды. 1920 жылы Қазақ автономды кеңестік социалистік республика, яғни Қазақ АКСР құрылды. Кейіннен 16 жылдан кейін, яғни айтқанда 1936 жылы атауы Қазақ кеңестік социалистік республикасына өзгерді. Бұл кезеңде қазақ мемлекеті кеңес одағының құрамында болса да, ұлттық ерекшеліктерінің сақталуына тырысты. Осы тұста қазақ хандығының елге ерлігі сіңген батыр тұлғаларының бірі Әлімхан Ермеков жайында айта өтсек. Қазақ хандығына қарсы күрес кезінде Әлімхан Ермеков өз заманындағы ең ірі батырларының бірі ретінде Қоқан хандығының отаршылдық қысымына қарсы күресті ұйымдастырды. Ол қазақ жерін қорғауда жаумен бірнеше шайқаста жеңіске жетті. Ұлт-азаттық көтеріліс кезінде ол халықтың тәуелсіздігі мен еркіндігі үшін күресіп, ұлттық сана сезімді оятуда керемет жұмыс жасады. Қоғамдық қызметі жайында айта өтсек, Әлімхан Ермеков тек әскери ісімен ғана емес, сонымен қатар қоғамда да үлкен ықпалға ие болды. Ол қазақтардың мүддесін қорғап, елдегі бірлік пен келісімді нығайтуға атсалысты. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алу жолындағы ең негізгі оқиға бұл 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы. 16-17 желтоқсан күндер аралығында өткен бұл шеру Алматы қаласында орын алды. Оның басты себебі Қазақ Компартиясының хатшысы ретінде Колбиннің тағайындалуы болды. Қазақ жастары мен халқы бұл тағайындалуды қабылдамады. Себебі қазақ кадрларының орнына шеттен адамның келуі ұлттық мүдделерге қайшы деп есептеді. Бұл оқиға қазақ тәуелсіздігінің қозғалысының бастамасы болды және де 1991 жылғы қазақ тәуелсіздігінің алуына жол ашты. 1991 жылы Кеңес одағы ыдырағаннан кейін Қазақстан өз тәуелсіздігін жариялады. 16 желтоқсанда Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі туралы Конституция заңы қабылданды. Тәуелсіздік алғаннан кейін қазақ ұлттық мемлекеттілігінің нығаюы және оның дәстүрлері мен тарихи жаңғыруын ерекше көңіл бөлді. Елдің саяси, экономикалық және мәдени өмірде қазақ мемлекеттілігінің тарихи дәстүрлерін қайта жаңғырту басты назарда болды. Қазақ мемлекетінің дәстүрлері бұл ұлттық тарихи жасы мен мәдени мұрасының айнасы. Ежелгі мемлекеттер мен тайпалар сабақтастығы, Қазақ хандығының құрылуы, ұлттық автономия және тәуелсіздік кезеңіндегі қазақ мемлекеттерінің нығаюына әсер етті. Ұлттық дәстүрлерімізді ұмытпай, оны сақтап, дамытып, келешек ұрпаққа жеткізсек, бүгінгі Қазақстанымыздың дамуында маңызды рөл атқарады. Осы тарихты түсіну еліміздің болашағын қалыптастырудың негізі болып табылады. Мағжан Жұмабаев атамыз айтқандай, мен жастарға сенемін деді. Еліміздің болашағы жастарымыздың қолында.